Ал Алматыда жаңадан ғана ашылып жатқан мейрамханалардың бірі келушілердің көліктеріне ерекше тұрақ ұсынып отыр. Мейрамханаға келген әрбір адам көлігін қалың кілемнің үстіне қойып кете алады. Алғашында көпшілік бұл кілемдерді біреулер жуып асфальттың үстіне жайып қойған деп ойлапты. Қазақ, өзбек, Еуропа, Жапон асханаларын ұсынатын мейрамханаға келушілердің саны аз емес. Көпшілігі қымбат та сәнді көлік мініп келетіндер. Ал оларды қонақжай мейрамхана кілем төсеп қарсы алып отырмақ. Кілемдерінің түр-түсі, сапасы әртүрлі. Қызылы, жасылы, сары-сары аралас. Ішінде жібек кілемдері де бар. Айтуларынша дәл осындай тұрақ Киевте де бар. Кілемдердің жергілікті екенін айтқан мейрамхана оның бағасы туралы тіс жарғысы келмеді. Идея создать удобство для гостей. Кілемдердің бағасын айта алмаймын, сырттан әкелген жоқпыз, жергілікті кәсіпорындардың өнімі. Кілем тұраққа көлік қою тегін әрине, тек біздің мейрамханаға келушілердің көлігі болса ғана. Келушілердің бәрінің бірдей көлігі кілемнің үстіне симауы мүмкін. Кім үлгереді, сол қояды.